Бүгін қаламызда осы жылдағы соңғы ауыл шаруашылығы жәрменкесі өтті. Табыс базарында өткен қорытынды жәрменкені облыс әкімі Бердібек Сапарбаев аралап көрді. Барлық аудандардың ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілермен қайта өңдеу кәсіпорындарының өнімдері тұрғындарға ұсынылды. Сөреге қойылған ет, сүт өнімдері, көкөністер қала базарларынан 10-15 пайызға арзан. Аудандардан әкелінген сыйыр етінің келесі 1150, жылқы еті 1300 теңгеден, ал қой еті 900 теңгеден саудаланды. Жәрменкеге облыс бойынша 70-ден астам шаруашылық қатысып отыр. Өздерінің ауыл шаруашылық тауары өнімдерімен мына бүгінгі сөреге қойылған жәрменке шығарылған товарлар қаладағы күнделікті бағадан 15-20 пайызға арзан. Сондай-ақ бүгін алғаш рет облыстық тұрақтандыру қорының өнімдері әкелінді. Картоптың келесі 75-40 қабат пен пияз 45, сәбіз 55 теңгеден сатылды. Өсімдік майы 150, қант 220, күріш 165 теңгеден. Одан өзге ырғыз бен қарғалының балығы ұсынылды. Балықтың ең төменгі бағасы келісіне 400 теңге. Атыраудан келіп жатыр, ырғыздан, ойылдан, астрахан. Местный Ақтөбеский море бар, қарғалы бар. Арзаны бар, қымбаты бар. Ең арзаны 400-ден. Сазандар 400-ден. 500-ден бар. Жәрменкеге келгендер көп. Бірі сатылған өнімнің құнын қаладағы бағамен салыстырып қараса, енді бірі бұл мәселеге бас қатырмастан қалағанша сатып алып жатыр. Алма бағасы 350 теңгеден жоғары. Жаңа жыл дастарханның символы мандарин 450-550 теңге аралығында. Бағаларды қарадық. Еттің бағасы қымбаттау. Еттің бағасы жеміс-жидектердің бағасы жақсы. Жеміс-жидектің бағасы жақсы, тек еттің бағасы қымбаттау. Неге сиырдың еті жоқ білмедім. Кілең жылқының етін сатып тұр. Жылқының еті 1300-1400-ден қасы жақсы, но сиырдың еті керек, бізге сиырдың етін таппадық. 1000 теңгеден сатқан, но аз сатқан, почему-то. Шығады ғой енді бәрі, керегімізді осы арадан аламыз ғой, халықтың ойысы осы жерге келіп алады ғой бәрі. Фруктердің бағасы, жеміс-жидектің бағалары жақсы, қалыпты бағада тұр. Ет бағасы арзан, 1000 теңгеден алып жатыр халық. Фруктың бәрі доступны, ценасы жаңағы пияз бен сәбізді деген жақсы бағамен алып жатыр. Настроение новогоднее. Искали мясо к столу, нашли. Жәрменкеге ет іздеп келдім, сатып алдым. Бағалары қол жетімді. Сенбі сайын болатын жәрменкеге үнемі келіп тұрам. Жыл басынан бері облыста 300-ге жуық ауыл шаруашылығы жәрменкесі өткен. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.